Сәлеметсіздер ме? Бүгіннен бастап біз сайт жасаудың негізгі сабақтарын өтеміз. Яғни HTML, CSS, JS, ред бойынша өтіп шығамыз. Алдындағы екі нәрсені орнатып алайық. Орнатып болған шығарсыздар. Біреу Google Chrome, енді біреуі VS Code. Яғни мынау браузер. Ал мынау болса editor. Bunda biz HTML kodlarını yazamız. Yani başka dillerin kodlarını da yazabiliriz. Onda bastayık. HTML 5'de bastap ötemiz. Yani HTML'dan en jaŋı nuskası. Bir HTML kujatın kurayık. En aldımen. Ol üçün aldımen birinci bastap doctype html deyip yazamız. Doctype degen html'dan ölçemi. Yani html deyip yazsak bu en jaŋı nuskası. HTML 5 nuskası. Dokumenttin type'ın html 5 deyip belleydi. Onu yazayık. Bulay açsak ne olmasa mıncaktan açsak da bolat ne? Sizdertik belki mıncakta bolu mümkün. Мында тұр екен. Сіздерде мына ұқсап мына жерге келіп алмақшы болсаңыздар, немесе мына жерге шаптап алмақшы болсаңыздар, оң жағын басып мына жерде more тіпті де көп деген ішіне мына таскбарға шаптап отырыңызға болады. Сонда мына жерге шапталады. Ашамыз. Жаңадан ашайық, міне жаңа терезе ашу. Кешегі әдіс бойынша бір құжат қалта құрамыз. Атын сайт деп қояйық. Ол біздің сайтымыз болсын. Сүйреп әкеліп тастаймыз. Осындай болып ашылады. Мынау қарсы алу беті дейді. Жауып тастайық. Біраз үлкенірек болсын. Мына сайт деген ішіне құрған құжаттарымыз мынаның ішіне де құрылады деген сөз. Индекс HTML деп біреу құрамыз. Яғни ол мынаның ішінде де құрылып тұр. Мында ашып көрейік. Кромнан өзі ашылады. Ішінде міне түк те жоқ, өйткені біз ішіне ештеңе жазбадық. Бірінші HTML-дың тайпын белгілейміз. Жаңағыдай doctype HTML. Ашамыз. Doctype деп не тұр? Мына keyboard-тағы жоғары төмен батырмалар бар. Кнопкалар. Соның ішінен талдасақ та болады, немесе қолмен бүйтіп бірден жазып шықсаңыз да. Doctype және HTML ең соңғы нұсқасы. Осылай тайпын белгілейміз. Яғни осы құжаттың тайпы HTML, типі қазақша. HTML келеді бірінші. Бетті жазсаңыз өздігінен жазылып кетеді. Тағы бір Enter-ді бассақ ашылады. Жаңағындай жазған кезде HTML дейміз. Мына сияқты көрсетпе шыққаннан кейін біріншісін талдап Enter-ді басамыз. Одан тағы да Enter-ді бассақ ашылады. Одан бірінші боп head деген келеді. Яғни HTML-дың басы. Одан кейін
body келет. HTML-дың денесі, яғни бізге көрінетін, басқаларға көрінетін жер. Мысалы, head-дің ішіне head-дің өзінің title деген элементі бар. Бұл тақырыбын белгілейді. Тақырып деп жазайық. Body деген бізге көрінетін беті, ештеңе жазбаса көрінбейді. Ашып көрейік. Яғни міне, body-ге ештеңе жазғамыз жоқ, көрінбейді. Ал title-ына тақырып деп жаздық. Ол көрініп тұр. Title-ін өшіріп тастасақ, мынаны жаңалауға тура келеді, әр жол ашқан сайын. Міне. Осы құжаттың өзінің аты шыға келді. Яғни default мәні, яғни әдепкі мәні осы құжаттың өз аты. Мына жерге жазайық. Сәлем. Мында шықты. Сәлем деп тұр. Ал енді body-ға бірдеңе жазайық, жерде ештеңе көрінген жоқ. Body деген бізге көрінетін аумағы. Мен деп қояйық. Не көрінеді? Яғни doctype HTML деген осы HTML документіміздің HTML 5 ең жаңа нұсқасы екендігін бейнелейді, белгілейді. HTML дегеніміз осы ең түпкі элемент, HTML бетінің ең түпкі элементі. Ал head дегеніміз мета информацияларын сақтайтын осы документке қатысты. Мысалы title деген осы документтің тақырыбы. Ал body болса, бізге көрінетін беттердің және мазмұндардың барлығын қамтиды. Мысалы, H1 деген бір тақырып, ол үлкен тақырып деген мағынаны білдіреді. Ал P деген параграф, ол қазақшада да параграф. Абзац, яғни жазып көрейік. Жаңа эдиторымызды ашамыз. H1, яғни бит былай жазсақ. Бастап үйренгеннен кейін H1 ашамыз, жабамыз, тағы ашамыз. Басталған кезде H1 өз жазылады, аяқталған кезде алдына бір мынандай қиғаш слэш сызығын қоямыз. Содан кейін тағы H1 деп жазамыз, қайтадан мен жабамыз. Содан кейін мен үлкен тақырып деп жазайық. Ашып көрейік. Мен үлкен тақырып. Мында көрініп тұр. Ал P дегеніміз мен абзац деп жазып қояйық. Яғни бұл көп сөз болады. Мен абзац. Немесе бір оңай тәсілмен бір кез келген текстті кіргізе салайық. Не? Мында абзац былай түседі. Үлкен тақырыбымыз былай түседі. Яғни біз осы body бізге көрінетін аумақтағы жазған әрбір элементтеріміздің өзіндік мәні болады. Яғни мынау тақырып, ал мынау абзац. Яғни мына жақтан көрініп тұр.
Al bunun kalay bizge siz kasıp durdu degen kompüterimizdi bulay görümüzge bulat. Keyboardumuzun oñ jağasında mınandai bar. Osu batırma menen ip 12 degen batırma bar. Ekeun kosup bassaŋızdar köre alasızdar. Yani töte bassaŋızdar körünet. Chrome'da ip 12 degende töte bassaŋızdar. Mine bizdin jazgan kattermiz mün jerde körünüp tur. HTML ne doctype dep type'ın belirlep tur. HTML de belirlep tur yani mine. Kurulumu. Al head körünbeyt. Sälemdegi mine körünüp tur. Body mine. Body mün jer ekenin körüp turmuz. H1 headline yani ülkön takırıp. P paragraf ne körünüp tur. Жоп тастай. Яғни былай көруімізге де болады. Мына тышқан дейді. Маусты оң жағын басамыз. Және астындағы inspect дегенді ашамыз. Былай көруге де болады. Немесе жамыны өз жазып тұр. Ctrl Shift I үшін қосып басамыз. Ctrl Shift I özümüzün ne yazganımızı min yerde element degen taldaymız. Soda min yerde körünüp tur. Jawap tastayk. Oden bir abaylaytın närse bar. Encoding deydi. Yani kujattardın kodta aluğı. Windows sistemasını ornatkan kezimizde, yani yarkandı sistemasını ornatkan kezde, ol sizin taldağın tilderinizge baylanıstı. Öz avtomatikterde osu sistemanın tekstlerinin kodtaluğun özgörtüp aladı. Onu osu arkalı körümüzge bolat. Yani sistem text encoding default dep köşürüp ala salayın. Shift'ке тышқанның оң жағын басып, содан кейін не PowerShell мен ашу терезені, PowerShell терезесін ашу дегенді басамыз. Содан мынандай көк PowerShell ашылады. Осыған жаңағын шаптаймыз, немесе қолмен жазсақ та болады. Содан Enter-ді басып қалсақ, міне, материалдар шыға келеді. Менің код Dalu atı Unicode yani UTF-8 deydi. Eğer budan basqa bolsa kurgan kujatınız ben kujatınızdan sistemanın osu kod dalu oksamasa bir iyi adam tanıksız ne Japon erbe emes sonday bir erpter çıkıp turup aladı. Yani көзімізбен көрейік. Нан ашамыз. Содан кейін оң жағын басамыз алдымен тышқанның. Содан кейін notepad-пен ашамыз. Яғни текстпен. Ашып қарасақ ең астың жағында міне UTF-8 дейді. UTF-8 болса дұрыс. Ал енді дұрыс емес болса мына
bas kalay saktau deyip o şerden taldağımızda boladı. Her türlü tandoğuluklar var. Son işinin UTF-8 deyip taldayımız. Sodin saktau da basamız. Alende VS Code'un özünde de var. Ne en asına arasanızlar UTF-8. Eğer 8 bolmas, UTF-8 bolmasa özgörtüp alıdarınız gerek. Немесе мына жерден қосуларыңызға болады. Өз автоматты түрде UTF-8 құжатын құратын қып. Қалай дегенде, нан басамыз, содан міне сеттіңіз, яғни теңшеуліктерді ашамыз. Осының ішінде текст editor, editordың files дейді құжаттар. Құжаттарды ашып, бір төмен қарай қарап отсақ, не encoding дейді. Яғни құжаттардың кодталуы ғой. Осыдан UTF-8 талдаймыз. Әр түрлі бар. Талдаймыз. Содан кейін сақтаймыз. Яғни Ctrl S-ті бассақ сақтайды. Ctrl'a S'ti basu saqtau degen söz. Sodan keyin normal görünet bari bizge. Odan bulay kurgan kujattarımızdın barlığı misalı about HTML katıstı degen hatta bir HTML құжатын құрайық. Бұлардың барлығы сол жаңағындай теңшеп тастасаңыз UTF-8 болады. Unicode-тың UTF-8. Бұда оқсас HTML 5 деген төте талдасаңыз өз автоматты түрде құрып береді. Міне барлығы міне title-да тұр. Содан кейін сәлем деп жазайық. Одан жерде мынаның ішінде ашсаңыз бірге құрылады. Ашып көрейік. Не? Сәлем. Title document деп тұр. Encoding деген осымен бітті. HTML негізгі құрылымын білдік. Енді қайта-қайта сөйтіп аттарын өзгертіп жазып өздеріңіз сынап көріңіздер. Қалған нәзір. Тағы бір сабақта көреміз. Жүздесіп кенше.